қазақстан 2050 мың жалпы қозғалысының өкілдері елбасы нұрсұлтан назарбаевты президенттік сайлаудағы жеңісімен құттықтады олар тәуелсіз жылдары еліміз әлеуетті және табысты мемлекетке айналғанын айтады ендігі ретте көшбасшымыздың сарабдал саясаты жалғасын тауып қазақ елінің әлемдік қауымдастықтағы мәртебесі арта түспек бізде тұрақты бірлік толеранттылық этникаралық конфессияаралық келісім моделі қалыптасты қазақстан бүгінде халықаралық беделі бар жауапты және сенімді әріптеске айналды сондықтан да еліміздің басшылығында нұрсұлтан Абишылы тек өзіңіз ғана тұра аласыз